қайырлы кеш, құрметті оқырмандар, сәлеметсіздер ме? Өте қуаныштымын сіздер менімен тікелей эфирді тамашалап отырғандарыңызға. Бүгінгі тікелей эфиріміз тағы да ел денсаулығына арналады. Уақыттарыңыз болып жатса, мүмкіндіктеріңіз болып жатса, сұрақтарыңызды акушер-гинекологқа қоя аласыздар. Үміт Өтегенге, бұл кісі өте белгілі Астанадағы акушер-гинеколог. Оның үстіне бүгін мен бір пост қойған болатынмын. Жалпы қыз-келіншектердің арасында осы бала көтере алмай жүрген және басқа да проблемалары бар. Алыстағы, аймақтағы қыз-келіншектер осындай тікелей эфирде сұрақтарын қойып, көптеген мазалап жүрген дүниелеріне, мазалап жүрген аурулары болатын болса, жауаптарын алсын деген. Қазіргі уақытта шыны керек қой, акушер-гинеколог десе, бізде ең бірінші кезекте мынадай түсінік қалыптасқан, ол тек қана әйелдің проблемасы, ол тек қана әйелдің басындағы жағдай, бала көтере алмаса да көп жағдайда әйел кінәлі, одан кейін бала түсіп қалса да әйел кінәлі, әйелдің денсаулығында бір қандай да бір өзгерістер болып жатса да әйелдің өзі кінәлі деген сияқты. Шын айту керек, бүгін енді біз тек қана осы узкий специалист, специалист болғаннан кейін, узкий не болғаннан кейін, бұған ер азаматтарында қатысы бар екенін білесіздер. Қанша дегенмен ол гормон болмаса қандай да бір өзгеріс, ол тек қана әйелдерде болмайды, ол ер азаматтарда да болады. Ерлі-зайыпты болғаннан кейін екеуінің арасындағы кейбір қырсырларды енді тікелей эфирде айтудың қатты қажеттілігі жоқ шығар. Дегенмен тағы да айта кетейін, қалалық жерде көптеген анализдерді тапсыруға, қалалық жерде тексерілуге, эко жасатуға, болмаса квота алуға мүмкіндіктер кішкене көп. Ал енді кішкене шалғай жақта ондай мүмкіндіктер де ақпараттың өзіне жетпейді. Міне алғашқы сұрақ Айдонидан келіп отыр, 93-09, бала көтер алмай жүрмін дейді. Енді алып қарасақ, құрметті қыздар, келіншектер, ручка қағаздарыңызды алсаңыздар, сұрақтарыңызға қазір мен түртіп алып отырайын. Мүмкіндік болса, басым көпшілігіне жауап береміз, ал енді мүмкіндік болмай жатса, онда біз... Онда оны біз мүмкін жекесіне өздеріңіз қоярсыздар, мүмкін алдағы уақытта өткізетін зум конференцияда қоярсыздар, жабық зум конференция. Оны өткізудің негізгі идеясы мынадай тұғын, әйелдің денсаулығына ғана арнап, әйелдерге ғана қатысты маман иелерін шақырсам ба деген. Бұл жерде дерматологтың да болғаны, терапевтің, невропатологтың да, эндокринологтың да, гинекологтың да болғаны өте маңызды. Менің даусым жақсы естіліп тұрса, айта қойыңыздаршы, даусым жақсы естіліп тұр ма? Естіле ма даусым? Звану оқып қалдым. Қазір біз содан бастаймыз бірден. Сәлеметсіз қалай? Мен есенсіз бе? Жағдайыңыз қалай? Мен даусым жақсы естіліп тұр ма? Жақсы естіліп тұр ма? Жақсы естіліп тұр. Жақсы. Төмендегі SMS-тердің барлығын өзіңіз көріп отырсыз. Қазір кішкене бірінші тақырыбымызға кішкене тоқтала кетейік, және де маңыздылығына тоқтасақ, бүгінгі енді эфирді мен айттым, қыз-келіншектерге алдын ала пост та қойған болатынмын, қазіргі уақытта енді белең алып отырған жиі еститін құбылыстарға тоқталсақ деп отырмыз. Құбылыс болғанда бұл бұрыннан келе жатса да, көп адамдарда қазір енді накопительный жаңағы пенсионный фондтағы ақшасын алып эко жасатып жатқандарды, жастардың өте көп болып жатқанын көріп отырмын. Өзім экоцентрға барғанда менің таң қалғаным, ұмытқаным, өте көп жастар, 20-ның ол жақ бұл жағындағы жастар. Белсіздік, бедеулік, енді кінә кіммен екен бұл жерде біз
басын ашып енді айта алмаймыз ғой, әр адамның өзінің диагнозы әртүрлі, әрқайсының өзінің ем домы, әрқайсының өзінің дәрігері болуы мүмкін. Бірақ негізгі дегендерді, яғни қазір қыз өсіріп отырған аналар бар біздің арамызда, олардың кішкентай жасөспірім қыздарының етеккірі уақытылы келуі, олардың болашақта ана атануына мүмкіндіктің болуы, олардың денсаулығына қай кезден бастап қарауымыз керек екені, неге біз мән беруіміз керек екен, қандай жағдайда біз дабыл қаға бастауымыз керек деген сияқты кішкене сол өзгерістерге тоқталайықшы. Өйткені тағы да айта кетейін, біздің эфирде отырған ата аналар көп жағдайда қыз келіншектер өте ашық, өте ашық өздерінің ойын пікірін айтып жатады, және сұрап жатады. Мен арасында жаңа бір қыздың жазбасын тіркеп те үлгердім, ол кісі жаңа бала көтере алмай жүрмін дегенді айтып қалды. Енді бала көтере алмаудың бірнеше себебі бар шығар, соның негізгілеріне сіз тоқтала келіп қазір өзіңіздің байқап жүрген құбылысыңыздан бастаңызшы. Жиі сіздің алдыңызға кімдер келеді? Енді естілмейді дейді. Мен даусым неге естілмейді? Жақсы естіліп тұр, өзінің телефонда проблема бар шығар. Естілмей қалды дейді, көп адамдар жақпай жатыр, естілмей қалды. Естілді дейді, болды, естілді. Енді қыздар, былай істеңіздер, мен кейбір смс-тер жазып алып үлгермеуім мүмкін. Қазір қызым, міне қызым 17-де, крикующий 2-3 айда бір рет келеді, етеккірі 2-3 айда бір келеді дейді, 17 жасар қыздың дейді. Бала көтере алмай жүрмін, өтініш айтып беріңізші. Айдони 9309. Қыздар, бала көтере алмаудың және де өзіңіздің соңғы кезде алдыңызға келетін жастардың басым көпшілігіне қандай аурулармен келетінін айтсақ, иә? Ең бірінші, қайырлы кеш барлықтарыңызға. Мен дәрігер акушер гинеколог репродуктолог, негізгі направление сол бесплодие бізде, бедеулік. Қысқаша айтқан кезде былай, бедеулік елдің бәрі біледі, бір жыл жаңағы күйеуге шықты, тұрмыс құрды, бір жылдың ішінде жаңағыда ешқандай сақтанусыз жыныстық қатынаста өмір сүреді, бірақ бала болмаса, бұл бедеулік диагнозы қойылады. Яғни тұрмысқа шыққаннан кейін бір жылдың ішінде міндетті түрде көтеру керек қой, егер қорғанбаса. Мысал үшін кейбір жастар алғашқы жылда өзіміз үшін өмір сүреміз деп, олар жоспар, иә, қорғанбаса, қорғанбаса үшін айтып жатырмын. Яғни бір жыл маңызды. Бұлар 5-6 айда келіп отырады, мен 3 ай болды көтере алмадым деген сияқты, біз бір жылға рұқсат береміз, уақыт береміз. Егер әйелдің жасы 35-36-да күйеуге шықты, ол кісілер үшін бір жыл емес, ол кісілер үшін 6 ай. 6 ай. 6 ай. 36-да, 37-де күйеуге шықты, менің бір жылым бар екен деп жүруге болмайды. Ең аз дегенде 6 айдың ішінде көрініп, себебін анықтау керекпіз. 6 ай болып қаралу керек. Енді жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, себептер өте көп. Себеп өте көп. Оны біз түріне қарап, сен мынадан екен деп айтамаймыз. Ол дәрігерге келгеннен кейін міндетті түрде барлық тексеруден өту керек. Қысқаша айтқан кезде тексерілу керек нәрселер, әйел адамның етеккір циклы өте маңызды. Егер етеккір циклы әр ай сайын тұрақты түрде келген әйелде 99%-ында өзінің овуляциясы бар деген сөз. Яғни аналық клетка әр ай сайын ол әйелде шығады деген сөз. Яғни ең бірінші бізге жүктілік болу үшін не керек? Аналық клетка керек. Екінші, яғни қыз бен жігіттің бірге болатын бала ғой енді, екеуінің кездесуінен, сол үшін екінші керек нәрсе бұл ер адамның ұрық клеткасы. Ұрық клетка, яғни ең бірінші тексеру білуіміз керек нәрсе, овуляция бар ма, етеккір регулярно келеді ма әйелде, бұл бірінші. Екінші, ер адамның ұрық клеткасы. Спермограмманы бір рет тапсырды, спермограммаға қарап біз примерно білеміз. Жақсы. Мен ашық сұрай берейін, шақырып, сіз дәрігерсіз ғой, мамансыз. Мысалы, ер адамның спермограммасын тек қана бала көтермеген жағдайда ғана ер азаматтар тексеріліп жүру керек па? Әлде қандай да бір белгілі бір жас бар ма? Мысалы, жеткіншек кезінде, болмаса жасы 20-ға толғанда, болмаса жасы 25-ке толғанда, үйленген үйленбегеніне қарамастан спермограмма тапсыру керек пе? Болашақта ол ертерек қамданып біліп жүру керек пе? Оның спермограммасында жаңағы ұрығының күші жақсы, күші жаман деген сияқты. Енді ол мен ашық сұрап отқаным, мен өзімде екі ұл бар, сол себептен. Қазір бар ғой жастар өте білімді,
өте білімді. Кейбір жас семьялар келеді, мысал үшін біз жоспарлап жүрміз. Жігіті арақ ішуді, темекі шегуді үш ай бұрын тоқтатады. Біледі олар үш ай бұрын қамдану керек екенін. Ешқандай оларда бедеулік танысы қойылған жоқ, бірақ алдын ала дайындалады жоспарлап. Ал жаңағы спермограмма тексеруге байланысты әр адамның өз еркі. Негізінде бұның көрсеткіші бала болмаған жағдайда бір жылдан асса, сол кезде ер адам тапсыру керек. Егер ғой, күйге үйленбей тұрып бір өзінің бір подозрениесі болады, осы жыныстық жолмен жұғатын ауру болып қалады, бір проблемасы болса, өз үшін әрине тексеруге болады. Яғни белгілі бір, мысалы, әйелдерде медосмотр деген бар, жаңағы міндетті түрде баратын студенческий городок, студенческий поликлиникада болмаса, жаңағыда бір қадағалады ғой енді әйелдің ағзасын, сол сияқты ғой сұрап жатқан. Жақсы. Демек, оның бірнеше себептері бар екенін айттық. Ең бірінші, жаңа сіз айтып отырғаныңыз, ер азамат та қыз баласы да міндетті түрде дайын болып бару керек бала көтеруге. Овуляциясын санау керек. Біз қазір оның барлығына тоқталатын болсақ, қазір ол бізде ол кәдімгі бір адамның ғана приемы сияқты болып қалады. Сұрақтар өте көп. Сұрақты қойған адамдар күтіп қалмас үшін сұрақтарды қоя берейін сізге. Жарайды ма? Жасы 14-те қызымның дейді. Етек кірі өте ауырып келеді дейді. Мен есімдеріңізді жазып үлгермедім, тек қана сұрақтарыңызды жазып үлгеріп жатырмын. Тоқтала кетсеңіз. Енді ауырсынуға байланысты өте жиі кездесетін сұрақтардың бірі өте жиі қазіргі соңғы уақытта әсіресе жасөспірім қыздарда 13-14-те етекір басталғанда өте ауыр, қатты ауырады дейді. Бұның диагнозы дисменорея, ауырып келу біріншілік, екіншілік болады. Бұл кісілерде көбіне біріншілік болуы мүмкін. Яғни етекір қалай басталады? Бұл әйелдерде простагландин деген зат көп бөлінеді. Бұл адамның жеке шығаратыны, әркімде әртүрлі, да? Бұл простагландин именно осы ауырсынуды тудыратын іштен бөлінетін зат. Егер ол көп бөлінетін болса, біз ол әйелдерге, қыздарға не береміз? Нестероидный противовоспалительный препарат деп айтамыз ғой, қазақша айтқанда ауырсынуды басатын. Сол дәріні береміз. Носпа ішіп жатады ғой көбісі. Спазмолитик ретінде носпа ішеді, немесе жаңағыдай ибупрофен, ибупрофен деген дәрілер бар ғой, соларды қолданады. 14-15 жасар қыздар іше беруіне болады ғой демек, иә? Егер былай нәрсе бар, егер ауырсыну шыдатпайтын болса, адам өзін қинамау керек, обезболивающий ішу керек. Сосын менің практикамда көріп жүргенім, андай упражнение жасау, йога жасау жаңағыдай бар ғой, мынау именно тазовой областьтің қан айналымын жақсартатын процедуралар жасаған кезде, бұл көбінесе сосын қазір соңғы уақытта психосоматика деп жатырмыз ғой, осы себептерді алып тастаған кезде ауырсынудан құтылуға болады. Келесі сұрақ, эндометритті емдеуге бола ма дейді. Бізде сіздерде эндометрит деп қойылған, эндометрит немесе эндометриоз екеуі екі түрлі нәрсе. Эндометрит деп жазды. Эндометрит дегеніміз бұл жатырдың ішкі қабатының қабынуы. Бұл жаңағы жедел немесе созылмалы болады, әрине емдеуге болады. Емделіп кете алады, көтере алады, иә, содан кейін. Конечно, бұның просто ең бірінші белгісі, бұларда эндометрит тықыр болады да, өспейді. Ол қалың болып, андай пышный болу керек, бала орналасып өсе алу үшін, да? Ең бірінші өзіде көрінетін белгісі сол. Емделеді әрине. Комплексный емделеді. Бір айда екі рет келеді дейді етек кірім. Біз енді бүгін көп жағдайда бедеулік пен белсіздікке тоқталып отырмыз ғой. Қыздар, көтере алмай жүрген қыздар, мүмкін өздеріңіздің шағымдарыңызды толыққанды жазғандарыңыз жөн болар еді. Өйткені қандай диагноз қойды, дәрігер не деді, қалай емдеп жатыр деген сияқты. Себебі әр дәрігердің өзінің подходы болады, өзінің жаңағы жүйелі түрде, комплексный түрде емдейтін бағыт бағдары болады. Сол себепті солай толығырақ жазсаңыз. Егер сізге мысалы сіз көтер алмадыңыз, бір жыл, екі жыл, үш жыл, дәрігеріңіз сізді әрі емдеп жатыр, әрі емдеп жатыр, мүмкін бір нәрсені өзгерту керек шығар, мүмкін дәрігер шында да бір нәрсені дұрыс емес деп жатқан шығар, мүмкін дәрігердің жай ғана кәсібилігі жетпейтін шығар, біз білмейміз ғой енді ол сіз кімге емделіп жатқаныңыз. Одан кейін міндетті түрде бала көтер алмаса, жаңағы тәуіп жағалап кететіндер де өте көп, емші жағалап кететіндер өте көп. Жаңағы бір жаққа барып түнедім, содан көтердім деп айтқан әңгімені өз құлағым мысалы мың рет естіген адамын, иә. Осыған көбірек акцент қойып отырмыз. Сіздер қазір етек кірдің айналасынан шыға алмай қалмайық, өйткені бізге қаншама адам спермограмма деген сөзді естіп алып, спермограмма не деген сұрақтың өзін қойып жатқандар өте көп. Бір айда екі рет келеді, болмаса
сұрақтардың барлығы, аяғымда тромбым бар, туалам ба, эрозияны қалай емдейміз, елудегі еркекке спермограмма тапсырған бесполезно ма дейді, ай сайын цистит болып қала беремін, ол немен байланысты, ну, көп енді сондай сұрақтар, соған бір қатарына өзіңіз таңдап жауап берсеңіз. Рет келеді, бұл дұрыс емес. Ең бірінші, ол әйелде спираль тұр ма жоқ па, соны білу керек. Бұл спиральға байланысты болуы мүмкін. Екінші, эндометридің қалыңдауына байланысты болуы мүмкін. Оны өзіне қарап, науқас келген кезде біз соған қарап айталамыз. Егер спираль тұрса, оны алып тастау керек. Екі рет келген дұрыс емес. Жиірек цистит болам деген нәрсе, бұл деген жалпы иммунитеттің төмендігін көрсетеді. Иммунитетті көтеру керек. Кез келген итпен бітетін нәрсе, кальпит, цистит, там, эндометрит. Бұның барлығы қабыну процестері, қай кезде болады. Организм слабый, әлсіз организмде бүкіл ит жұғады соларға. Бүкіл иттің бәрі жұғады деңіз. Өте қарапайым тілмен айтып отыр, Үмітханым, түсінген шығарсыздар, иә? Соңы итпен аяқталатын аурудың барлығы иммунитетіңіздің төмендегені. Оны тіпті қарапайым тілмен айтатын болсақ, аяғыңыздан суық өтті, салқындап қалдыңыз деген сияқты нәрсе. Және болады ғой, мұздай сумен жуып едім, или жаңа жаңбырдың астында қалып едім, аяғым су болды, салқынды. Бұның барлығы закаленный адам ондай болмайды ғой, былайша айтқан кезде. 50-ден астам термограмма бесполезно емес, ол да адамына байланысты, 50-ден кейінде баласы болуы мүмкін әрине. Ер азаматтың, нақтылай кетейік, қыздар, сіздер ақыры 50-ден күйеуіңіз 50-ден асқан болған болса, онда үміт жоқ деген сөз емес. Яғни 60-байлар қалай пайда болды, 70-байлар қалай пайда болды деген әңгіме ғой. Спермограмма деп қалдық, енді ақыры осы спермограммаға тоқталайық. Ол сөздің ұяттығы жоқ, құрметті оқырмандар, дұрыс түсініңіздер. Бұл кісі маман болғаннан кейін сіздердің сұрақтарыңыздың барлығы өте орынды. Оны мысалы екінің бірінен сұрай алмайсыздар. Сіздер оны барып алып терапевтен спермограмма туралы сұрай алмайсыздар ғой. Сондықтан бүгін бізде енді акушер-гинеколог болғаннан кейін, бұл кісінің тікелей мамандығы болғаннан кейін, білгеннен кейін біз қойып отырмыз. Спермограмма арқылы қаншалықты ұл қыз болатынын анықтауға болады дейді. Ондай нәрсе жоқ. Спермограмма деген ер адамның шәуқатын алады, лабораториялық тексеруге жібереді. Сол кезде оның тексерілетін негізгі үш параметрі бар. Бізде науқастар келіп айтады, маған күйеуімде 70% деген, 90% деген, ондай нәрсе жоқ. Параметр білу керек нәрселер. Бұны саны дейміз, 1 миллилитр сұйықтың ішінде 15-20 миллион сперматозоид болуы керек. Содан жоқ. Так, бір секунд, қанша? Параметр бұл саны сперматозоид. 1 миллилитр сұйықтықтың ішінде 15-20 миллион сперматозоидтан көп болуы керек. Бірінші. Екінші параметр бұл қозғалғыштық. Сперматозоидтар өте былай. Активность. Бұл төрт классқа бөлінеді. А, Б, С, Д. А мен Б бұл ұрықтандыру қабілеті бар деген сөз. С қозғалат орнында тұрады, бірақ Д деген өлі сперматозоид. А мен Б-ның екеуінің қосындысы 50%-дан жоғары болса, бұл сперма жақсы деген сөз. Морфология деп айтамыз, бұл сапасы. Сапасы болғанда былай, сперматозоид басы, мойны, құйрығы болады, соларда аномалиялық болуы мүмкін. Екі құйрық деген сияқты да, бұл нормальный формалары 14%-дан жоғары болған кезде бұл қалыпты сперма. Одан төмен болса ойлану керек уже, қаралу керек. Қазір жастардың арасында жаңағыдай бала көтер алмай жүрген қыз келіншектер көптеп жатырмыз. Дегенмен жаңағы қалыпты жағдайда емес, спермограммасы қалыпты жағдайда емес жастар да бар, жігіттер. Мысалы, жас небәрі 20-да болса да, бірақ жаңағыдай ақаулар кездесіп жатады. Не себептен олар жас қой? Олар бір білмеймін, өмірінде қанша бабник болса да, білмеймін, бір 100-200 әйелмен ұйықтамаған шығар деймін да. Неліктен солай болады жастарда активность өте төмен? Енді былай, Ләйлә ханым, осыдан бірнеше жыл бұрын, 4-5 жыл бұрын, мен ол кезде ЭКО-да істейтін тұғым, мені Қазақ радиосына шақырды, осы тема бойынша сөйлестік, менің практикамда көргендерімді айтам. Мысал үшін, наоборот, сіз айтқандай, 60-70-байлардың спермограммасы жас балаларға қарағанда өте жақсы. Ескінің топырағы деп айтамыз, е? Жас балаларда, мысал үшінге 25 жас, бұл мысал үшінге бізде 90 жылдарда медицинаның құлдыраған кезі болды, е? Антибиотик дұрыс берілмеді, сапасы жоқ, дұрыс емделмеді, температура жаңағыда, инфекциялық аурулар. Сол кездегі
өсіп келе жатқан ер бала болсын, қыз бала болсын, бұл инфекция дұрыс емделмегеннен, жалпы иммунитет дұрыс қалыптаспағаннан. Мен солай өзімнің практикамда солай, өткен шынмен айтқанда, ол жас бала енді студенттік өмірді бітіріп, ол жаңағыдай бір половой контакт болмағанда болуы мүмкін да, бұл өте маңызды. Сол үшін қазірге сіз жаңа ең басында айттыңыз ғой, қандай неге мән беру керек, жас қыздар келеді. Шайып жас 23-24-те қыздар келеді, е? Қанымды бітіп, түртіп қасан құлап қалайын деп тұрады. Жаңа біз айтқан шаш түсу, әлсіздік, көз қарауыту деген. Енді жаңағыдай анализдерін қарап қарасаңыз, ферритин 2, витаминді 3. Өзіңіз енді ойлай беріңіз, олардан қандай ана шығады, қандай ер ата жаңа әке шығады. Өйткені қазір ішкен жеген тамақ өте маңызды. Не ішіп, не жейді бала. Жейтіндерін білесіз, иә, кока-кола, жүз жерден айтамыз, чипсы, кирешки, бір нәрсе или Макдоналдс, құнарсыз тамақтар. Бұл сол үшін біз бала шағамызды, менің де балаларым бар, құдайға шүкір, да, бес балам. Біз қазір дейін, қазір өсіп келе жатқан организмді қалыптастыру, мән бермей, бір рет ішеді кола, еш нәрсе қылады емес. Енді мойындау керек қой, бір рет емес, 10 рет ішсек те қаншалықты ол менің спермама әсер етеді деп қабылдайды ғой. Сол сияқты қыз балада жарайды, енді 20 рет кола іштім, сонда не, мен бала туа алмай қалам ба деген. Абсолютно дұрыс тарап ол деген анау темекі шегеді, ол да 10 бала туды ғой, анау арақ ішеді, ода сондай салыстырмалы түрде қарайды да, бірақ процентпен есептеген кезде бұның барлығы қатты әсер етеді. Жақсы, қыздар, міне қазір сіздің профильге қойылған сұрақ, мен тіркеп қойдым, мөлдірден қойыпты. 9 жылдан бері бала болмай жатыр дейді. Соңғы операция 15-ші жылы болды. Диагнозым трубкаларым бітеулі болды. Сосын операция арқылы трубкаларымды ашты, бірақ сонда да бала болмай жатыр. 9 жыл болыпты. Сіздерге қысқаша мынаны айтып кетейін. Эко деп айтады, иә, бізде эко десе бәрі барғысы келмейді, мүмкіндік болса өзім көтерейін дейді, бірақ эконың өзінің көрсеткіші бар. Жаңағы айтқандай, жас 27 болсын, 30 болсын, иә, бір жыл көрді, 2 жыл тексерілді, 3 жыл ана ем мына ем барлық тексеруден өтті, болмады ма эко? 3 жылдан кейін эко, 9 жыл это однозначно эко. Тем более екі трубасы да жабық деді. Сосын бізде мынадай түсінік бар. Пробивание жасаған болып тұр ғой, енді жаңа ашты деп тұр ғой, екі трубам жабық болып операция жасады. Аны былай түсіну керек, қарапайым халық бұны көбісі түсіне бермейді. Труба бізде ана үйдегі су ағып тұрған водопроводный труба емес, іші қаққа толып қалса тазалап жіберіп су жақсы өтеді дейтін. Бұл трубаның іші ол ана малдың ішегі сияқты өте нәзік, аш ішегі болады ғой қойдың, оның ішінде өзінің бүрлері болады. Мынау клеткаларды микроскоппен ғана көрінеді, ол сперматозоидты жылжытады, ец клетканы қозғалтады, толқын сияқты итеріп отырады, толқын сияқты. Бұл жерде бір рет рубец пайда болды, бұл воспалениеге байланысты болуы мүмкін, иә, көбінесе хламидия инфекциясынан кейін болады көбіне. Мысалы үшін аборт жасатты дейік, әйел жас кезінде матканың ішін қырып тазалады, бұл инфекция трубаға өтсе ол жерде тыртық пайда болды. Бізде операцияда не дейді, мен сенің трубаңды ашып бердім, ол өтпей тұрған жерінен басқа бір жерден тесік жасайды, ол жерге неопластика, сальпингонеостомия дейді, бір тесік жазады, жаңадан тесік, су өтті сенде күшті деп жібереді, ол қайтадан жабысады. Ол өзінің бұрынғы функциясын атқару өте қиын. Сол үшін бұл кісіге только эко. Қазір экоға мүмкіндіктер көп қой, 7000 квота бөліп жатыр үкімет деген. Жаңа по месту жительствосына барады, 9 жыл болса береді бұл кісіге. Аяғы ауыр әйел симфазит болған жағдайда қалай? Симфазит деген былай ғой, мынау таз бар ғой, өзі босана ала ма дейді. Жамбастың сүйектері өзі бір біріменен қосылған жер болатыны, симфиз алдыңғы жағында, сол жер шеміршектен құралады да, сол кезде бүйтіп екеуінің арасы ашылады. Егер сол арасы ашылған жер босануға жақын кезде 1 сантиметрден жоғары болса, онда кесері бар. 1 сантиметрден төмендеу болса, өздігінен босану мүмкіндігі бар. Дүсібаева сұрап отыр, вакцина алған соң бала туа алмай қалады деген қаншалықты рас дейді? Оның оған маған көп осындай сұрақ келеді. Қазір актуально, еш нәрсе айта алмаймын, оны ешкім білмейді, бір алла біледі. Аха,
сіздердің практикаларыңызда кездесті ма вакцинаның әсерінен жаңағы қандай да бір ауытқудың болғаны, қандай да бір аурудың пайда болғаны? енді осы алынып жатырғаны біз білмейміз. Әлі ешқандай немен келген. Қандай не пока я Так, токсикоздың кесірінен жүктілік кезінде 5 айға дейін витамин ішпедім дейді. Уайымы ғой бұл кісінің. енді сол үшін токсикозда шамайды өкінішке орай, бірақ сол жүктілікке дейін дайындалу керек қой, витамин минерал бәрін ішіп жүктілікке дайын болып бару керек. Сол кезде токсикоз да болмайды, былайша айтқан кезде дайындық, физиологиялық психологиялық тұрғыдан дайындық болып, дайын болып бару керек. Бір жарым жыл, Жасым 38-де, 13 жылдан кейін көтердім. Бір жарым жыл болды, етек кір келмеді, енді не істеймін? Сізге сұрақтар анық көріне ме? Маған көрінбейді екен. Бірақ сіз онда көрінген сұрақтарға жауап беріңізші, өйткені менде бір сұрақ көрінеді, оны тіркеп үлгердім, үлгермесем кетіп қалып жатыр. Жоқ болып тұр. Бетінде вообще сұрақ жоқ менде. Жаңағы айтып отырған кісінің сұрағын түсінбедім. Емізіп отыр ма білмеймін ғой, емізіп отырса етек кір келмегені қалыпты. Замерзший спермограммаға байланысты ма дейді? Конечно, байланысты. Замерзший болуы мүмкін. Жаңа айтып жатыр, бір жылда бір келеді деп, да етек кірім, бұл дұрыс емес. 6 айда бір жылда келсе оны міндетті түрде тексеру керек. Так, Қанша жасқа дейін эко жасатуға болады дейді? экода мен өз басымда өз клиникамда 43 жасқа дейін өз клеткасыменен экодан результат алу мүмкін, нәтиже алу. 43-44-тен кейін өте қиын. Единичный случай болады положительный, бірақ көбінесе только донормен. Донор ме деген ол қалай? Бұл вообще другой, вообще мынандай вопрос. Қазақстанда заң бойынша аналық клетканың, аталық клетканың донорлығына, суррогатный материнствоға барлығына рұқсат беріліп қойған. Қазір соңғы уақытта осы мәселе көтеріліп жатыр. Бұл дұрыс емес, дұрыс емес жағы. Бізде жасалады оның барлығы. Яғни егер әйелдің өзінің яйцеклеткасы болмаса, бөтен әйелдің яйцеклеткасы донор бола алады деген сөз десеңізші қарапайым тілмен. Яғни егер сіздің күйеуіңіздің сперматозоиды жоқ болса, оған ажыраспас үшін, отбасын сақтап қалу үшін басқа бөтен сперма банктен сперматозоид алып салып береді, дұрыс па? Аха, бұл көп жағдайда конфиденциально өтеді. Конечно, ол конфиденциально, ешкім айтпайды ғой, бұл донордың баласы деп, конфиденциально. Иә, замерзший екі рет болды дейді, ой кетіп қалды. Қандай ем қабылдаймын дейді замерзший. Гинекологта болдым, лечение алдым, анализдерім, маткам жолдасым спермасы, овуляцияда бәрі жақсы, узимен контрольда жасаттық, овуляция кезінде 6 айдан бері бала болмай жатыр дейді. 3 рет бала туған анамын. 42 жаста туу қауіпті ма дейді. Басым 40 не дейді? 40 қазір 43-те 5 балам бар, 1,5 жаста етек кірім әлі жоқ дейді. Жаңағы етек кірге байланысты сұрағыңыз ғой, сол емізіп жүрсіз ба? Емізіп жүрсеңіз бұл қалыпты, емізбесеңіз қалыпты емес. 42-те бала туу қауіпті деп айтамаймыз, туып жатыр, бірақ өзінің бір рисктері бар, жаңағыдай әртүрлі хромосомалық патология мен бала туу деген сияқты. Экодағы бала болады. Аха, климакс туралы айтасыз ба? Экодағы бала ұрықсыз болады деген қаншалықты рас дейді? Ол уже бүкіл дүние жүзінде дәлелденді, экодан туған балалар ондай бесплодие болады деген нәрсе жоқ. Яғни дәлелденбеген. Жүктілік жасым 44-те етек кір келмегеніне бір жыл болды дейді. Көтеруі мүмкін бе дейді. Күйеуім вакцина алып еді, енді көтере алам ба дейді. Анелі, мен сіздің сұрағыңызды көрмей қалдым. Толғақты қалай шақырса болады дейді. Ойбай қыздар, неше түрлі ғой сұрақ. Откровенностьте әр жақтан алып жатырмыз сұрақты. Қазір енді шатаса бастаймыз. 44 жастағы кісі етек кірі келмесе көтеруі біраз қиындау. Оның гормондарын қарау керекпіз, тексеру керекпіз. Иә, енді етек кірі келмесе бір жыл болды, ол менопауза емес пе енді? Менопауза емес пе деймін? Менопауза, предменопауза болуы мүмкін, оның гормондарының деңгейіне қарап айта аламыз.
Етекірге байланысты ауырсыну туралы. ауырсыну туралы біз айттық, қыздар жоғары жақта бар. Біз қазір ол бір қойылған сұраққа қайталай бермейік, эфирді мен сақтап қоямын екінші парақшада, сол жақта болады. Туф, сізге сұрақтар көрініп оқи берсеңіз, мен мына жерден шығарамын. Ту үшін дейді, не істеу керек дейді. Мен бір Алла біледі, оған ешнәрсе айта алмаймын. Етеккір ерте тоқтады, басыма ауыра береді. Өкінішке орай, қазір етеккір ерте тоқтау деген өте көп, өте көп. Мен оған қысқаша айтатын болсам, менше ренжімеңіздер, бұның барлығы хронический стресс, уайым, қайғы, негатив. Біздің генетика болуы мүмкін бе? А? Генетика. Генетика әрине болуы мүмкін. Бұл үшін де кариотип тапсыру керек. Бұл кариотипте жаңағыдай кейбір өзгерістер болады, соған байланысты да ерте тоқтайды, 40 жастан ерте тоқтауы мүмкін. Етеккір ерте тоқтамас үшін не істеу керек? Етеккір не ерте тоқтамас үшін, былайша айтқан кезде етеккір деген не? Етеккір деген бұл аналық безінің жұмысы. Аналық безі деген не? Ол гормон бөледі. Аналық безі жұмысы жақсы болу үшін оның тамағы тоқ болу керек қой. Жаңағы айтып өткен витамин, минерал бір клетка жұмыс істеу үшін біз қоректік затпен постоянно қамтамасыз етіп отыру керекпіз. Ішкен жегенімізге мән беру керекпіз. Аха. Эрозияға қатысты сұрақ, полипке қатысты сұрақтар болып жатыр. Эрозия, полип, бұл бір ауызбенен айту оңай нәрсе емес. Эрозия үшін міндетті түрде Түркиядан сәлем дейді, сәлем. Не бойынша, эрозия бойынша әр әйел айтып кетеш осы жерде, әр әйел жылына бір рет міндетті түрде ешқандай шағымы болмаса да мазок на онкоцитологию тапсыру керек. Бұл эрозияға қатысты. Неге жауап үлгермей жатырмыз, оқып үлгермей жатырмыз. Иә, бір ай болды көтергеніме дейді, көп жүріп қойсам выделение болады дейді, кровяное. Это угроза. Это признаки угрозы прерывания беременности. Оған қарау керек. УЗИ-да не көрді? УЗИ-да не көрді? Баланы жүрек соқсы бар ма? Или только плотный яйцоны көрдік па? Соған қарай лечение береміз. Етеккір келу үшін не істеуге болады дейді. Тоқтап қалған етеккірді қайта келтіруге бола ма? Деңгейіне қарай ғой. Оның пролактинде проблема бар ма? ТТГ-де проблема бар ма? Сізге кететін, сіз экоцентрге барасыз, шамамен 1 миллион, 1,5 миллиондай кетеді. Қыздар міне жауап беріп жатыр, Үміт ханым өзі оқып отырған сұрақтарына. Маған көрінбейді. Көрініп жатыр ма? Полип бар, жаңа полипке байланысты айтып кетеш. Полип деген сөз, да, ол айтыңызшы, дегі полип па, или жатыр мойнындағы полип па? Бәрібір айтыңызшы, жалпы полип деген ол сүйел емес пе кәдімгі? Бұл еттің өсіндісі сияқты. Аха. Кез келген жерде болады. Ол жаңағы өтте болуы мүмкін, өт қабында, бауырда болуы мүмкін. Жаңағыдай не болады? Размері әртүрлі болады. Бұл жатыр мойнында болса, көрініп тұрған болса, біз сразу алып тастай аламыз. Вагинальны қараған кезде жатыр ішінде болса, оны гистероскопиямен қарап тұрып аламыз. Сосын оны міндетті түрде гистологияға жібереміз. Жаңағыдай клеткаларын тексергеннен кейін микроскопта соған қарай ем береміз. Қаншалықты полип онко ауруға ұласуы мүмкін? Оның ұласу несі, проценті өте төмен. Өте төмен, иә? Жаңағы нені айтып кетейінші, осы жерде жасы ұлғайған қыз келіншектер ғой, енді қазір кеш күйеуге шығады деген дейді. Мен барлығына кәдімгідейше жаным ашып тұрып айтатын. Мысалы үшін әлі өзінің жарын табамай жүр жас қыздар, иә? Жас болса кетіп бара жатыр, 30-дан асады, 35-тен асады. Менің таныстарым болатын, былай жақсы араласатын, бәріне мен көрген сайын айтамын. Ең болмаса, аналық клеткаңды қазір заморозить етіп қойшы. Рас, рас. Келгенде өкініп қамау үшін 40 жастан асасың. Бұл бүкіл дүние жүзінде жасалатын нәрселер. Бірақ бізде андай сенім бар, өзім туам, неше жасқа келсе де өзім туам дейді. Сосын 40-та, 43-те күйеуге шығып жатқан кезде уже клеткасы жоқ. Уже өкінішке орай, пойыз өтіп кетті. Ең болмаса анау заморозкада тұрған клеткасын қолданады ғой, неше жасқа келген болса да ше. Сол үшін айтамын.
қалай Алла Пугачевадан 70-ге бір туған жоқ қой, елдің бәрі біледі ғой. Солай сияқты. Бұл ер балалар үшін де солай. Ер балаларда да мысалы үшін де көбіне онкологиялық аурумен басқа органның онкологиясымен ауырса, химия, радиотерапия алмай тұрып, спермограммасын сақтап қоюға болады. Ондай мүмкіндіктер бар. Сол кезде бізде жаңа донор деген нәрсе болмас еді. Қызар, ұят нәрсе емес, негізі бар ғой, шын бұл кісінің айтып отырғаны. Мен өте көп қазір құрбы құрдастарымның арасында естимін, жаңағы 5 жыл бұрын, былтыр, осы жақында жаңағыдай яйцеклеткаларын заморозить етіп қойғандарды. Сондықтан олар 50-де туа ма, 50-де суррогатқа туғыза ма, болмаса жалпы құдай сақтасын ғой, болашақта қызы босана алмай бола ма, болмаса келін де бала болмай қала ма, әйтеуір өзінікі ғой. Осындай кезде шынында да ол нан сұрамайды, сперма жаңағыдай банкте тұра береді кәдімгідей сақталып. Иә, айына қандай да бір мөлшерде сома төленеді ау оған. Технологияның дамыған заманы ғой, соларды қолдану мүмкіндігі бар да негізі. Енді иәме емделеді, миома бедеулікке қатысы бар ма дейді, оның размеріне қай жерде орналасқанына байланысты әсер етеді. Өзіңіз де көріп ит тырнап алдым дейді, қатты уайымдаймын дейді. Тырнап алса, тетаноздың өзінің вакцинасы бар, соны салдырған шығар. Ол бұнымен қатысы жоқ, немен спермограммамен. Жаңа бала көтере алмай жүрген қазір енді жастардың арасында ең бірінші кезекте қай тараптан осалдық өзіңіздің практикаңызда? Осалдық. Менің ойымша сауатсыздық шығар. Сауатсыздық дейсіз ба көпшілік? Адам оқымаған адам мағынасында емес, жалпы денсаулығына байланысты сауатсыз болады ғой. Енді мән бермейді, бұл қалыпты деп ойлайды. Мысалы үшін әйелдер келеді ғой, мен баяғыдан бар анемия, мен с детства есть у меня анемия, а қазір препарат железа қолданып жатсың ба десем, жоқ дейді. Қалғырттық қой, былайша айтқан кезде элементарный нәрсе. Көтере алмай дәрігерге бардым ба, жоқ барған жоқпын, өзім көтеремін дедім. Осылай жүреді. Мысалы 10 жыл өтуі мүмкін, иә, сөйтіп жүріп. Бұл міндетті түрде қаралу керек. Трубка непроходимость туралы көп сұрап жатыр. Труба непроходима, это ЭКО. Труба, иә. Ол тек қана ЭКО, ол келмейді, иә? Басқа өкінішке орай. Қаншалықты спорт дейді, әсер етеді дейді? Спорттың жаңағыдай не ғой, спорттың қаншалықты нагрузка жасайды, соған байланысты ғой. Қалыпты нагрузкасына байланысты. Күйеуіміз екеуміз укол аламыз дейді, екі қызымыз бар дейді. 42 жасқа келген қыз туа ала ма дейді. Алла тағала берсе болады, конечно. 42 деген совсем жас қой, ол деген не емес қой. 42 деген единственное, егер оның жаңа овуляциясы болса, иә, етеккірі болса, аналық клетканың запасы ғой, резерв жақсы болса, ол резерв 46-да да жақсы болуы мүмкін, 45-те де, а біреуде 38-де 36-та төмен болуы мүмкін, әркімде әртүрлі ғой. Иә, қазір шынында да өте бір өзекті тақырып болып жүр ғой, сол резервке байланысты. Төсімде фибраденома бар, ЭКО-ға рұқсат деді, трубаларын бітелген, басқа қандай амалы бар дейді. ЭКО-ға рұқсат жоқ дейді. Фибраденома ешнәрсе жоқ, ол обычный, жылдар бойы солай тұрады. Шейкадағы киста қаншалықты қауіпті, онкологияға айналып кетпей ме дейді? Шейкада көбінесе наботова киста деген болады, ол ондай қауіпті емес. Қызар, міне сіздердің сұрақтарыңыздың басым көпшілігіне дәрігер жауап беріп отыр. Стройкада істеген келіншек көтерсе бола ма дейді, қалай көтерсе? Жаңағыдай салқын тиген болса, ол диагнозына байланысты ғой, оны айта алмаймыз ғой. Олай қандай ұл туу үшін баспалі, ұл туу қыз тууды бір алла біледі, оның ешқандай бізде медицинада дәлелденген бір несі жоқ, көмегі жоқ оның. Бір жігіт сұрақ қойып отыр, енді кейбіреулерге күлкілі шығар бұл жағдай, бір нәрсені түсініңіздерші, адам өзінің басына түскенде ғана дәрігерге барып, одан кейін больница жағалайды, иә? Бәріміз жас, бәріміз ауырмай тұрған кезде ойлаймыз, ой, барлығы ойдағыдай болады, жаспыз, әлі көтереміз деген сияқты. Бәрінің алдын алу керек. Жаңа 30-дағы жігіттің сұрағы дұрыс, кеш үйленсем балалы болмай қалам ба деген сияқты. Барлығы негізі өз уақытында болу керек.
қыздар үшін де жігіттер үшін де уақытысында карьера бәрін кейінге қалдырып негізінде уақытысында семья құрып бала тууды ойлаған дұрыс. Субсерьезный миома 4-3 сантиметр, бедеулікке қатысы бар ма? Операциямен алдырып таста дейді дәрігер. Алдырып таста деп жатыр. Серьезный болса матканың сырт жағында ғой, бұл просто егер бұл на ножке дейміз, мынандай жіп сияқты ұшында тұрса, ол айналып кету қаупі бар да, ол кезде экстренный операция болады, сол үшін алдырған дұрыс. Полип уретра, уретра деді. Полип уретра қауіпті ма, қалай ем қабылдаса болады? Либидоны көтеру туралы Гауһар сұрап отыр. Өте орынды сұрақтар, қыздар. Ұлы сөздің ұяттығы жоқ. Сіздер жастықтың жылулығынан, ләззатынан бас тартуға ешкімнің құқы жоқ. Ол табиғи заңдылық. Сондықтан қазір соңына тама либидоны көтеруге байланысты бір мүмкін өзіңіздің приемдарыңыз болса айтарсыз, иә? Так, мен де үлгере алмай жатырмын. Угрозаға. Мен де бір сұрақты оқыдым. Сіз операция оны айттыңыз. Ой, менде де үлгі. Жаңағы полипуретра. Полипуретра. Полип деген нәрсе алыну керек. Операциялық жасым 52-де миома дейді. Миома размері ғанда білмейміз ғой, неше жылдан бері ол тұр. Үлкен болса алдыру керек 52 жаста. Климакс болғаным 3 жыл болды, содан бері қатты семірдім. Гормонға анализ тапсыруым керек пе дейді. Климакс 3 жыл егер болсаңыз, ол гормон көрсетеді, сіз климакста дейді болды. Сізге егер қатты қиналып жүрсеңіз, заместительный гормональный терапия қолданасыз, кішкене қиналғаныңыз басылады. Это заместители, да? Заместительный гормональный терапия деген. Маған сол туралы кішкене толығырақ айтыңызшы, қаншалықты одан қыз келіншектер семіруі мүмкін? Соларды ішкеннен кейін етеккір ары қарай созылады ма? Енді былай, заместительный гормональный орын басу шығу қазақша айтқан кезде, аналық безінің жұмысы эстроген мен прогестерон әйелдің жыныс гормонын бөлу керек болса, ол менопаузаға кіргенде оның жұмысы тоқтайды, ол гормон жоқ. Бұл әйелге керек нәрсе, иә? Сосын не істейді, неше түрлі шағымдар басталады. Ыстық суық жүреді, жаңа терлейді, есте сақтау қабілеті төмендейді. Бұл әйелдерде еще остеопороз дейміз, иә? Сүйектері болбырлақ болады баланыкіндей, әсер ететін жерлері. Сосын жаңағыдай қынаптың ішінде құрғақтық болады, эстроген жетіспегенге байланысты. Оларда андай недержание мочи болады, мысалы үшін. Сосын жүрек қан тамырлар жүйесінде проблема болады. Көп естиміз, 50-ден асқан әйелдер аяқ асты жаңағы инсульт бопты, давлениесі көтеріліп құлап қайтыс бопты деп көп естиміз да. Өйткені климакс біздің өкінішке орай Қазақстанда қатты былай көтерілетін көтерілген тема емес. Бесплодие сияқты, иә, жаңа беременность сияқты. Бұл кезде заместительный гормональный терапия көмекке келеді. Сырттан эстроген мен прогестеронды береміз әйелдерге. Сол кезде бұл әйелдің бұдан семірмейді. Наоборот, жаңа айтып жатыр, оны ішпесе де семіріп жатыр. Ол кезде метаболизм бұзылады да, сол кезде семіру болады, гормон жетіспегенге байланысты. Бұдан да, гормон деген сөзден жалпы бәрі қорқып қалған, бірден семіре ма деп сұрайтыны сол ғой. Сондықтан егер де орнын басатын гормондар назначать етсе, сіздер ерінбеңіздер, оны ішіңіздер. Жаңағы предклиматическая менопаузаны созу, етек кірдікті арырек созу деген сияқты, оған шын көмектеседі. Молочница опасный ма дейді. Плацетарный полип бар болса, бала көтере аламын ба дейді. Климат қай жақтан болу керек дейді. Плацентарный полип деген сөз бала туды ғой, или түсіп болды, тазалады, баланың жолдасының остаток қалып кеткен ғой, ол міндетті түрде шығару керек. Сосын кейін барып баланы жоспарлау керек. Молочник деген нәрсе бұл не ғой, өтініш зуд деп жатыр, иә? Зуд деген сөз кәдімгі грибок бар ғой, саңырауқұлақ. Ол влагалищенің микрофлорасының бұзылғанының белгісі. Ол кімде бұзылады? Микрофлора, местная микрофлора кім? Чересчур тап таза, чересчур пысықтар болады, қайта қайта жуа береді қынаптың ішін әртүрлі. Принципиалды жасайтындар, иә. Олар өздерінің қалыпты жаңа қорғаушы лактобациллосын бәрін жойып тастайды да, ол әйелдерде қайта қайта то зуд болады, то выделение, то пальпит. Сол үшін иммунитет, местный и общий иммунитет көтеру керек.
Сұрақ көрініп тұр ма? Жаңа үйленгенімізге 3 жыл болды, бала сүйе алмай жатырмыз, тексерілсек бәрі таза дейді, спермограмма тапсырдық, ол да таза дейді, дейді. Енді осы жағдайды айтайын, бұның аты негізі бесплодие неясного генеза дейміз. Себебі білінбейді, бірақ бедеулік бар. Труба ашық, овуляция бар, сперма жақсы, матка жақсы, бірақ бала жоқ. Бұл жерде де негізі 3 жылға дейін күтеміз, болмаса эко дейміз, бірақ мен жалпы өзімнің практикамнан айтайын, бұл жерде психологический фактор, психосоматиканы іздеу керек. Проблема мына жерде болуы мүмкін. Антимюллеровый гормон 0,34 көтеруге бола ма? Менде сенесіз бе, антимюллеровый гормон 0,03? 0,03 өте төмен, конечно. Өте төмен. Бірден төмен болған кезде, это называется сниженный авариальный резерв. 0,5-тен төмен болса, ол резко сниженный авариальный резерв. Бұл кісіде 0,3 дейміз, біз корреляция обязательно УЗИ-да қарау керекпіз. УЗИ-да хотя бы бір фолликула көрдік па, ол әйелдің мүмкіндігі бар. Менде бір айдан бері қан тестте 2 шығып жүр, басында гормон нарушение, гормон нарушениеден 2 жыл сызық шыға ма дейді. Аналық жұмыртқаның 80% айналып кетуі, аналық жұмыртқаның 80% айналып кетуі бала көтеруге қауіпті ме дейді. Менде түсінбедім. Аналық безі мүмкін, жаңа баланың жұмыртқасы деген мағына шығар, аталық безі ме екен? 80% жұмыртқа. Білмеймін, түсінбедім, менде қайталап қойсын да. 31-ші апта жүктімін, 2 шатым ауырады жүрсем дейді. Себебі неде? Бел ауырғанның, ой, бұл бел шат ауырса. Ау? Симфизит болуы мүмкін, шат ауырса. Оны қалай тексереді, симфизит бар ма жоқ па? Бір қырменен жатады да, бір аяғын былайынан көтерген кезде ауырып, мынау шат именно жа қосылған жер бар ғой симфиздің, сол жер ауырса, онда симфизит болуы мүмкін. Оны да тексеру керек. Өте етекір маз келеді дейді. Қалай көбейтуге болады? Етекір, просто бізге білмейміз, жасығанша білмеймін ғой мен. Операция болған. Зобтан бесплодие болуы мүмкін ба дейді? Болуы мүмкін, әрине. Гипотиреоз болуы. Қыздар, пролактин, гормондар туралы Үміт ханым тағы да бізде жаңа алдымызда біз үлкен бір іс-шаран жоспарлаудамыз. Сол жерде Үміт ханым бір күн міндетті түрде сіздердің тек қана сіздің диагнозыңызбен жұмыс жасайтын болады. Маған айтыңызшы, сізге қаралу үшін нақты қандай диагноздармен келгені дұрыс қыз келіншектердің? Сол кезде тұшымды әңгіме болады да, мысалы, қазір молочница мазалайды, не істеуім керек? Сіз дәрі айтпайсыз оған, дұрыс па? Прием емес бұл, тікелей эфирде сіз ешқандай дәрі айтпауға тырысасыз, өйткені әр адамға индивидуально қарау керек екен, жаңағы УЗИ арқылы, басқа да арқылы. Мен мысалы сізге баратын болсам, мен мысалы бірден УЗИ-імді алдым, бірден антимюллеровый гормонымды білем, ферритинімді білем, овуляция қалай болып жатыр, қанша фолликул келе жатыр, эндометрияның слойы қанша деген сияқты, яғни осылай дәрігерге бару тиіс. Бірінші гинекологқа бар, гинеколог назначение бар, содан кейін екінші приемға келу, ол уақыт, содан кейін қыз келіншектерде ондай мүмкіндік жоқ. Базовый қандай анализдерді тапсырғаны дұрыс? Давайте вот. Әркімнің өзінің жұмыс істеу принципі болады. Мен приемға, маған науқастар айтады, мен қандай анализ тапсырып келейін. Мынадай нәрсе бар. Мысалы үшін, үйіңізде телевизор бұзылса да, телефон арқылы жөндете алмайсыз, иә? Обязательно монтер келіп қарап жөндейді. Сол сияқты. Мен бірінші ол әйелді көру керекпін. Вагинальны қарау керекпін. Мен өзім УЗИ-да қараймын. УЗИ-стің қарағаны басқа бір УЗИ-с, только УЗИ-да отырған кісі басқа көзбен қарайды, гинеколог басқа көзбен қарайды. Өйткені мен ол әйелдің клиникасымен салыстырып отырып, мен өзімді қараған кезде менде клиникалық мышление пайда болады. Месячныйдың күніне байланысты да. Сол үшін мендегі принцип былай: егер екінші рет қайталап келу, әрине повторный прием бәрі ақша болғандықтан, мен маған бірінші келеді, қарадым, вагинальный, УЗИ-да қандай анализдер керек жазып берем. Осы апта дейін қолында бар болса, оларды қайталамаймыз. Сосын ол маған WhatsApp арқылы результаттарын жібереді. Мен керек болса, солай назначениесін WhatsApp арқылы. Екіншісі, былайша айтқанда, онлайн консультация болады. Сұрақта сондықтан көрдіңіздер, бұл кісі енді сізге басқа қаладан келе алмайды ғой. Басқа қаладан
келемаса, онлайн консультацияда мен бірінші данныйларын сұрау керекпін, жасы нешеде, қандай шағым бар деген дейді. Сосын кейін барып айтам, мынау анализді тапсыр. Сосын оғасын маған жібер деп. Ұйғанқа неге келеді етек кіркесіне деді. Қалыпты. Бұл эндометрия деген сөз, бұл қабат, бір қабат шығады ғой. Сол сияқты ол жерден де сгусток сияқты болып кесе, ол қалыпты. Алғашқы бір-екі күнде обычно солай келеді, одан қорқып қажет емес. Қыздар, біз қазір 11-ге дейін тікелей эфирді жүргіземіз, содан кейін міндетті түрде жабық зум конференция өткіземіз. Алдағы уақытта тек қана әйелдерге қатысты мамандар ғана қатысады, оған қатыса аласыздар. Ол туралы мен толық айтып жүрмін, соңғы эндокринологпен болған, міне өзіңізбен болған, сол жерде Үміт ханым барлықтарыңызды тек қана зум конференцияға қатысып отырған қыз келіншектердің анализін қарап, жаңағы қандай да бір назначение бере алатын болады. Қазір 9 минутта үлгергенімше жауап берейік. Фиброаденома деп эко жасамай отыр дейді. Фиброаденоманың размеріне байланысты. Егер маммолог врач сізге не айтты, алып тастау керек десе, алып сосын кейін барып экоға барған дұрыс. 52-де менде спираль бар дейді. 15 жыл тұр спираль, оны обязательно алып тастау керек. Спираль кезінде етек іркілмеуі дұрыс құбылыс па? Дұрыс па? Спираль кезінде келет етек кірін, керісінше құйылып келуі мүмкін. Керісінше. Менде біраз таныс қыздар бар, спираль қойдырып алғаннан кейін етек іркілмесе дәрігерлер это норма деп айтқан. Ол мирена деген гормональдық спираль бар, миренадан келмеуі мүмкін. Это норма. Это норма, да? Ну, видите, плацента төмен орналасқан 20 апталық жүктілік дейді, көтеріле ме дейді. Плацента төменде уайымдамаңыз, бала көтерілген сайын плацента жоғарыға қарай көтеріледі. Эндометриозбен көтеруге бола ма дейді. Эндометриоз қай жерде тұр, соған байланысты, қаншалықты дәрежесіне байланысты. Егер етек кіргезінде ұйыған қан көп болса ше дейді. Онда УЗИ-да қараймыз, УЗИ-да эндометрия қабаты қалың болса, онда биопсия жасау керек обязательно. Сол жамбасым ауырады 35 апта дейді, жүктімін дейді. Ол минералы жетіспейді, наверное, кальций, магний, шу керек. Ер азаматы простатит болса, көтеруі мүмкін бе? Спермограммасына байланысты. Біз жоғарда мен қазір телефоным қызып бара жатыр, уайымдап тұрған, өшіп қалмай тұрып, мына эфир сақтап қалғым келіп отыр. Сұлтанқызы Сілейі парақшасында эфир сақтаулы болады. Жаңағы спермограммаға байланысты Үміт апай түгел айтып берді, неге мән беру керек екенін. Бір балам бар, 8-6 жылдай болды, спираль болды. Енді бір жыл болды, бала көтер алмай жүрмін дейді. Алты сағаны бір жылдай болды. Либидо деген, во-первых, қашаннан басталды, маңызды, жасы нешеде әйелдің, етекір циклымен бәрі дұрыс па, яғни гормондық жүйесінде бір проблема бар ма, жоқ па. Көбінесе, қазіргі замандағы либидоның көбіне проблемасы төменде оның психологиялық фактор. Яғни қандай дәрі дәрмек ондайды сіз эфирде айтпайсыз. Ол өткен ол кісі қандай дәрі іштен болады деп сұрады. Жоқ, оған мына дәріні ішсең де бәрі жақсы болады, бізді көріп кел, тауып емеспіз ғой. Ол вообще дұрыс болмайды. 13 апта жүктілік, жөтел бар дейді. Терапевтке көрінсін. 4 ай келмей, енді 1 ай келіп, көп келіп жатыр, ол ненің белгісі дейді. Жасыңыз нешеде? УЗИ-да қарау керек, гиперплазия бар. Жаңа бір ер азаматтың сұрағын қойынш, ол кісі бұлай жазды, әйелімде зоб 5 жыл болды көтер алмай жүр дейді. ТТ-де егер жоғары болса, ТТ-де жоғары деген сөз, ол кісінің щитовидкісі дұрыс жұмыс жасамайды, гормондар төмен деген сөз. Тексерілу керек, именно гипотиреозға байланысты бесплодияға себеп болуы мүмкін. Оны сұрақ келтіру керек. Асының еріне терасынан без бе томпақ бір нәрсе шыққан, бөртпе шыққан, қандай ем қолдансам дейді. Оны ше көрмей айтамайым ғой мен. Көру керек ол не екенін. Бір кісі жасым 47-де трубка байланған болса, либидо өсіруге бола ма дейді? Трубка байланған болса, либидо өсіре алам ба дейді? Оның қатысы жоқ. Либидоны өсіріп көтер алам ба дейді, трубка байланған болса? Жоқ, труба, это только эко.
только эко. Эрозиямен тууга, эрозия, эндометрит, бул ооруларга байланыштуу жооп толукканды жогоруда болду. Кыздар сол себепті мен эфирде қазір өшіп қалмай тұрып сақтап қойғым келіп отыр. Екінші парақшада менің, яғни Султан қызы Слим парақшасында эфир сақтаулы тұрады. Алып көріп тамашалаңыздар. Ер азаматтың спермограммасына байланысты көп нәрсе айтылды. Кейде айтып отырмын ғой, біз енді ұл өсіріп отырмыз, қыз өсіріп отырмыз дегенмен бәрін алдын ала біліп жүрген дұрыс қой деп ойлаймын, иә. Жасым 29-да, жолдасым 39-да. Не болды, Фарис? Сіздер сұрақты қойғанда өтініш бір сөйлем жібересіздер, ол басына кетіп қалады. Біз жазып алып отқан жоқпыз ғой. Гиперплазия дегенге қалай түсінуге болады деді. Сұрақты толыққанды қойсаңыздар, иә. Жасым осындайда, осындай болып жатыр, не істеймін? Гиперплазия деген аттының жатырдың ішкі қабатының қалыңдауы, ол өзіде көрінеді. Көп қанайды ондай. Контрацепцияның ең тиімдісі дейді. Ең тиімдісі ол адамына байланысты. Кімге қайсы жағады? Біреуге спираль тиімді болуы мүмкін, біреуге оральный контрацептив, біреуге презерватив. Сол үшін оны айтамаймыз. Бірақ ең грамотный, интеллигентный, кәдімгі современный метод – это оральный контрацептив. Это таблетки, чтобы вы поняли. Гормональные, да? Это таблетки, гормональные таблетки, ай сайын, сіздің жаңағы гормоныңызды басып отыру үшін, иә? Үміт ханым, сізге көп рахмет. Бір сағатыңызды қиып, бізге қазір выкидыштан кейін көтеруге бола ма? Әрине болады. Сұрақ өте көп, сұрақ өте көп. Үш апталық бала көтеріп қоғамды білмей вакцина салып қойдым дейді. Еш нәрсе айтамаймын, айтып тұрмын ғой, вакцинаны бүкіл дүние жүзінде ешкім білмейді, не болатынын, не қоятынын. Еш нәрсе айтпаймын. Жоқ, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады деп айтайық сізге. Жақсы болады, сіз оны уайымдап, қазір сіз өзіңіз басқаны уайымдатқызып қоясыз, олай көңіліңізге алмаңыз. Вакцина ол сізге усаған жоқ қой, сондықтан Құдай сақтасын. Үміт ханым, бір сағатыңызды бөлдіңіз. Құрметті қыздар, құрметті жігіттер, рахмет біріншіден сенім артып эфирде көп нәрсені ашық сұрағандарыңызға. Мен еш уақытта ойлаған жоқ едім, қыз келіншектері либидо туралы сұрайды, болмаса басқа да бір өзінің жағдайларын сұрайды деп. Бұл деген өте жақсы көрсеткіш, себебі біздің бұл сауаттылығымыздың белгісі. Ол жерде сізге біреу либидоңызды бүйтіңіз сүйтіңіз немесе дәрі беріп бүйте қалсаңыз сүйте қаласыз деген әңгіме емес, оның барлығы бәрібір мазалайды деген сөз. Ал енді тым көп етеккірге тоқталып кетіп басқалардың құлағына дүрпідей тиіп жатқан болса кешірім сұраймыз. Бұл да бір табиғи заңдылық. Оның үстіне бізде эфирде бүгінгі гинеколог, акушер болғаннан кейін қойып отырмыз. Сперма деген сөзді де естіп шошып кетсеңіздер тоже айып етпеңіздер, себебі ол да тағы да табиғи заңды, табиғи құбылыс. Терминология күнде айтылатын, күнде айтылады. Сіздің күнде айтатыныңыз енді мүмкін менің аузымнан шыққаннан кейін кішкене ерсілеу естілетін шығар. Сізді қалай табуға болады дейді. Мен нетемін, менің жекеме шықсын, дайректке жазса болады менің парақшамнан. Үміт нүкте өтеген, міне парақшасы, директке жазыңыздар, біздің директімізге жазыңыздар. Біз міндетті түрде алдағы зум конференцияда сізді қосатын боламыз. Ол кезде біз өзі жеке дара сізбен онлайн сөйлесіп, анализіңізді біліп, еміңізді емделу жолына дейін айтатын боламыз. Көп рахмет сізге. Мен газеттерді сақтап қоям. Рахмет уақытыңызды бөлгеніңізге. Алдағы кездескенше. Құрметті достар, мен рахметімді айтам. Сіз нені басып шыға берсеңіз болады. Қыз келіншектер, көп рахмет тағы да. Мен